Біз ертеңінде вокзалға келдік. Вокзалға келсік, сол топекте бір қызыл вагон тұр. Терезелі қоршаулы, сыртында бір күзетші бар. Сосын біз жүгіріп сол жерге келдік. Келгеннен кейін біздің дауысымыздан әкем шығып, терезеден қарап. Әкемді көргенде қолғанымнан жылап қоя бердім. Сосын жыламай, надай, жылама. Аман баса келемін, көрсерміз. Маман қалай, іш жақсы ма, деп бәрін сұрап жатым. Мен ия, деп басымды езей берем. Сон әкемді ең соңғы көргенім, мен 29-шы жылы, 24-шы июнь күні. Папа, ай, папа, тайм. Мен әкемді біліп, бірге тұрғанымыз уақыт өте тар уақыт, аз уақыт болды. Бар уақыты 7 жыл. 7 жыл деген ол қасқағым уақыт. Үйтетін Мырзақаптың өзінің шаруасы мен, өзінің жұмысы мен үйде тұрмайды. Тұрмайды, отырды, жоқ болды. Анам екеуміз ғана әр жерде баспаланып жүрдік. Соның бәрі есіме түсті, әрине мен жүрегімді сыздатып ауыртады. Қалай да балалы шақта әр уақытта қайғылы да болмайды, бала оны тез ұмытады. Ал енді ұмытпайтын нәрсе менің мәңгі есімде қалған, ол әкеммен бірге тұрған деп сол уақыт айтам мен. Оның өзі 1921 жылдан 1928 жылға дейін созылған еді. 15-ші жылы дүниеге мен келдім. Мен тұңғыш балалары. Мен әкем тіпті қатты жақсы көретін. Ешкіммен басқа балаларымен салыстырмайтын. Менен кейін 4 баласы болды, бірақ олардың өмірі өте қысқа болды. Дүниеде қалған жаңыз мен болдым. Бір күні кетіп қалды, үйден шығып кетті. Шығып кетті де, бір жарты сағаттан кейін тез айналып келді. Сосын қолында бір түйіншегі бар, орамал оралған, домалақ бір нәрсе, бетіп маған көрсетеді. Мынау не дейді? Мен айттым, білмеймін, алма деймін, ойыншық деймін, жоқ, таппасын, бермеймін дейді. Енді мен жеңілдім, айт папа дедім. Сөйтсем, қоянның 2 көжегі, кішкентай ғана. Содан кейін айтты, бұл сенің достарың болады, мұның аты Ұлбеке Қызбеке қояйық. Сосын сол Ұлбеке Қызбеке мен ойнайтын болдым. Көңілді таза балалық шақ күндері көпке созылмады. 1928 жылдың 29 желтоқсан түнінде Міржақып Дулатұлы қамауға алынды. Менің өмірімді ең ауыр жыл ол 1928 жылдың желтоқсанның аяғында. Қысқасы 29 желтоқсан күні түні. Біз шым тым тырыс үй іші бәрін ұйқыда жатқан кезімізде есік кереме тарсылдатып, сындыра жаздап, содан кейін тұрып барып ашша 6 кісі үйге сау етіп кіріп келді. Үйге келгеннен кейін әкеме ордерін көрсетті, үйді тінту деген мәселе.
Соланы, біздің үйдің үшін барлығын тінтіп, алатын нәрселерінің барлығын жейіп-жейіп теріп қойды бұлай. Барлығымыз үрей, қорқып, қалыс-қалыс дір-дір етіп, мен сол күні ұмытпайым. Ал енді сол күні дауыл болды түнні бойы, дәриядан жел соғып. Есіктің алдындағы тал терезенің бұтақтарымен ұрып, осы бір дүлей оның үстіне екі жақтан орайы да үйдегі болып жатқан тінту соның барлығы менің жүрегімде осы уақытқа дейін бір қазір болған әңгіме сияқты көз алдымда. Сонда әкем қолындағам некелі қолындағы жүзігін шешемнің қолына кигізді. Содан кейін тұрып айттым. Бізге қарап, балаларым деді, сендер ер жетесіңдер, мен осы уақытқа дейін сендерге кім болғанымды, не болғанымды айтқам жоқ. Енді сендердің, деді маған қарап айтып отыр ғой, сенің есейгенің уақытыңды күттім. Ал енді сенде мінекей 13-ке толып, кеше ғана сенің туған күні мүшелі жасыңды тойладым. Менің қазір енді соның бәрін көргеніме арманым жоқ. Сендер қалай өсіп келеатқаныңды көзім көріп келеатыр. Мына мамаңның тілін ал, сабақтарына қалма. Адам болыңдар, адал болыңдар. Еш уақытта жаманшылық бастарыңа келмесін. Сонда ана келген жаңағы ғұпының кісілері ешқандай оның сөзін бөлген жоқ, айтсын деп барлығым. Сөйтіп енді алып кетейін дегенде мені бірақ былай әкемден кейін шегіндірді. Бақырып жыладым, не істеймін, қолымнан не керек менім. Мінекей сол ұмытылмас түн, сол 28-ші жылдың 29-ші. Қаңтарында. Міржақып Дулатов патша үкіметі кезінде де, большевиктер билікті қолдарына алғаннан кейін де бас бостандығынан талай рет айырылып қамауға алынды. Дегенмен бұл жолы солтүстікке бет алған пойыз вагонында отырып, ол жүрекке ыстық туған жерін, кең даласын соңғы рет көретінін сезгендей болды. Бір 1929 жылдың 24-ші маусымында Дулатов Москвадағы танымал қасіретті Бутырка түрмесіне аударылады. Кеңес билігіне қарсы күрескен алашорда азаматтары буржуазиялық ұлтшылдар атанып, оларға қарсы сұрапыл әрекеттер жүзеге асырыла бастаған кез. Кеңестер бостандық, еркіндік, тәуелсіз мемлекет құру, автономиялы ел болу идеяларын ұсынған зиялы қауым азаматтарынан қауіптенді. 1928-29 жылдары қазақ халқының 100-ге жуық алдыңғы қатарлы азаматтары бас бостандығынан айырылды. Бұлар халықтың жағдайын ойлап, қоғамда өзгерістер енгізетін, дара тәуелсіз халық ретінде өзін өзі басқаруға үміттенген азаматтар еді. Сонау кеңес үкіметіне қарсы жүргізілген ашық күрес жылдарында Міржақып өз пікірін ашық айтудан бас тартпай, большевиктер саясатының түп нәтижесі қандай болатынын көргендей, жамаулығын ашып, сынын айтып, әшкерелеген болатын. Большевик дәуірі басталды. Жұрт жылады, тал түсті таланды. Азаматы өлді, әйелі зорланды, дүниесі бөлінді. Осындай қиямет қайым күндер туғанда,
біздің арамыздан да большевик болып, жұртты қоса талаған, азаматтарымыздың үстінен шағым жүргізген, өлімге бұйыртқан, оққа байлатқан антұрғандар шықты. Большевиктің ғұмыры ұзын болса, бұлар елдің сәнін кетіреді. Патша түсіп, ескі тәртіп жемірліп, бостандық туғанына жыл жарым болды. Сонан бері дүние жайланып, халық рахат ғұмыр сүре алмай, саясат күнде өзгеріп, жұрттың мазасы кетіп тұрғаны рас. Бостандық, теңдік деген сөздің жеңсігі басылғандай. Бүгін бір билеуші шықса, ертең оны жоқ қылып, арғы күні тағы кім шығатынына жұрттың көзі жетпей, дағдарыста тұрғаны рас. Күнде жиылыс, күнде сайлау шығып, жұрттың мезі болғаны рас. Большевик деген бір пәле шығып, Николайды сағындырғаны да рас. Мұнан соң, қандай жамандық боларына, қара халықтың көзі жетпей, бостандықтан көңілі суынып тұрғаны да рас. Санаң болса, алаш, енді ойлан. Жайшылықта жап-жақсы болып жүрсе де, таршылықта жалт беріп жауыңа қосылып, жаныңа қастық қылатын, малыңа құрық салатын кім екенін біліп қой. Мұндай жауыздарды мұнан кейін маңына жолатпа, аластап араңнан шығар. Мұндайлар жұртқа опа бермейді. Ертең тағы бір жамандыққа ұшырасаң, миыңды шағатын, түбіңе жететін осылар. Сақтан. Тұтқында 2 жыл өткеннен кейін, 1930 жылдың сәуірінде ОГПУ Міржақыпты өлім жазасына кесу шешімін қабылдайды. Бутырка түрмесінде Міржақып 10 ай бойы күннен күнге өлім жазасының орындалуын күтумен өткізді. Мұндай қатал жағдайда оның сыртқа әлеммен қатынасы мүлдем болған жоқ. Тіпті адамдармен сөйлесуге мүмкіндік болмады. Ақылынан адаспау үшін ол қара нанның жұмсағынан шахмат фигураларын жасап алып, өзімен өзі ойнайтын. Өткен оқиғаларды еске түсіріп, халқының болашағы жайлы ойланып толғанатын. Бірегей ойлау қабілеті болған Міржақып, тек туған даласындағы жағдайларды түйіндеп қоймай, сондай-ақ Еуропаны алып кеткен қайырымсыз, қатал оқиғалардың нәтижесінің зердесіне жеткен. Ол өз заманының жағдайына жан-жақты талдау жасап, сонау 1918 жылы Қазақ газетінде большевик билігінің сәтсіз нәтижелері мен кемшіліктерін көрсете білді. Кеңестердің 10 жылғы билігі халықтың тіршілігін төзбестік хәлге келіп, патша үкіметі кезіндегі жағдайы онан әрі күйзеліске ұшырады. Бүліншілік шығарушы большевиктер. Большевик – социал-демократ партиясының бір табы. Социал-демократ партиясы жер, су, мал, мүлік жұрттың бәріне ортақ болсын, сенікі-менікі болмасын, бір жерге топталсын дейді. Басқа партиялар хәм социал-демократ партиясының меншевик деген табы жоғарғы мақсаттарға бірте-бірте жетуге мүмкін. Бір күнде халықтың салтын, мінез тұрмысын өзгертіп жіберуге болмайды дегеніне большевиктер қарсы. Олар қырып, жойып, үкіметке қолымызға алып, айтқанымызды істете қоямыз дейді. Жер жүзінде бай мен жарлы болмасын, жұрттың бәрі еншілес болсын, арасынан қыл өтпейтін тату болсын деген ең ізгі пікір. Бірақ бұған жұрт әлі жетіскен жоқ. Жұрттың бәрі бұл пікірге айналуға әлі де неше ғасырлар өту керек. Жетілді деген мәдени Еуропа мемлекеттері хайуандық дәрежесінен әлі ұзай алмай жүргенін 4 жылдық соғыс көрсетіп отыр. Дүниені қанға бояған, жетім жесірдің көз жасын көл қылған, неше мемлекетті жоғалтуға тақаған сол сұрапыл соғыс жерге жіберілген, малға құныққан күшті жұрттардың бастаған соғыс емес пе еді? Мұны көре тұра, биыл тұрғай 20-шы ғасыр біткенше жұрттың бәрі бір кісінің баласындай тату болады деу асығыс. Құран шейін көркем қиял. Мұны осы күнгі большевиктер де, большевик болып жүргендер де жақсы біледі. Соның үшін бүліншілік шығарушылардың сылтауы жоғары мақсат болғанмен сыры басқа. Что касается Дулатова, в отношении его к советской власти. Дулатовты айтатын болсақ, оның кеңес билігіне деген көзқарасы өзгеріссіз қалды.
против коммунистов, просто негізінен ол коммунистерге кеңес үкіметіне қарсы болғанын теріске шығаруға болмайды. Ол күресті тоқтатпай өз пікірінде қалып еш уақытта қобалышқан жоқ. Ол Голощекинге, Сталинге қарсы болды. Гүлнәр Міржақыпқызының кеңес үкіметіне қарсы бағытталған ой-пікірін көпшілікке естіртіп айтқаны алғаш рет. Жылдар бойы жаңғы батқан қорқыныш сезімі әлі күнге дейін өзін айқындайды. Ол өз өмірінің 60 жылын халық жауының қызы ретінде кешіп, осындай қатерлі заманда басынан талай қорлық пен азап өткерген, іште әлі де айтылмаған реніш сақтаулы. Мұндай ауыр қасірет жылдары Гүлнәр апай әкесінің атына еш кір шықтырмай, таза күйінде сақтап, күні бүгінге дейін абыроймен Дулатова болып атанып келеді. 1957 жылы ол алғаш рет КСРО-ның жоғарғы сотына арыз жазып, Міржақып Дулатұлы есімін ақтауға, әрекет жасауға кірісті. Әкімді ақтау үшін мен әрекетке 57 жылы кіріскен едім. Алдымен мен Қазақстанның сотына арыз жазбай Москваға тіреген едім арызымды. Сөйтсем, Москва алыпты да маған жауап қайтарады. Әкеңіз ақталуға тұрмайды. Мен соны ана отказ берген қағазды алғаннан кейін мен тым дұрыс үндемей жұртқыш нәрсе айтпай жауап жабаған қазданы жаптым да қойдым. Содан кейін 1988 жылы енді қашанға мен шылай берем, болмайды. Енді арыз жазам деп, арызымды тағы да жазым, тағы да Москваға тіреп. Москва менің арызымды Қазақстанның жоғары сотына жіберіпті. Сол қағазды открыткіні алғанымда мен шалқамнан түстім. Қазақстан Міржақыпты ақтаушым еді, алашордаларға білемін көзқарастарын. Бұл енді тағы да сәтсіз болайын деп отыр деп қатты ренжідім. Содан кейін Алла-Тағала аққа қара күйе жағылмасын деп тілеуден басқа менде ешнәрсе қалған жоқ. Сөйтіп күтіп жүргенімді бір Верховный соттан маған шақыру келді. Бұл 1988 жылды мен үшін бір өте қуанышты күн деп санаймын. 4 ноябрь күні жоғары соттың қаулысы шығып, әкем Міржақыпты тағы басқа 14 кісінің барлығын ақтап, реабилитацияны жазған қағазы маған келді. Содан кейін мені шақырып, реабилитация еткен қағазымызды алып, сол жерде бір қуанып жылағаным, мінекі қазір көз алдымда. Менің бір жағынан сонда қуанғаным, ақталу совет үстінде болғаны. Білдіңіз бе? Өздері жазалап отырғызды, өздері ақтады. Білдіңіз бе? Әгер де бұл ол болмағанда, ол оның қызығы да болмас еді. Дулатов тақтау рәсімі тек 1988 жылы жүзеге асты. Дегенмен сонау 1920 жылдардың соңында алаш жетекшілерінің кеңес үкіметіне қарсы жүзеге асырған іс-әрекеттеріне Колчак, учредительное собрание мүшелері мен басмашы басшылармен байланыста болғанына, қарулы көтеріліс ұйымдастыру, құпия ұйым құру айыптылығы орнатылғанына қарамастан, кеңес үкіметі оларды өлтіруден қорықты. Себебі дәл сол көздерде ашыған, торған халық арасында 80 мыңға жуық адам қатысқан 380 көтерілістер ұйымдастырылған болатын. Жұрт арасында қадірлі болған алаш жетекшілерінің өлімі жағдайды одан әрі ушықтыра түсетін еді. Сондықтан Әлихан Бөкейханов Москвадағы үйде қамауда болды. Ахмет Байтұрсынов Архангельск облысына жер аударылды. Ал Міржақып Дулатовқа өлім жазасы белгіленіп, кейін бұл шешім темір тормен қоршалған Соловки концлагерінде 10 жылдық қамаумен ауыстырылды. Соловки
Соловецкий монастырь был закрыт в 1920 году, и уже в июне 1923 года на Соловки приходит Соловецкий лагерь особого назначения. Соловки монастыры 1920 жылы жабылып, 1923 жылдың маусымында онда Соловки ерекше тағайындау лагері орналасады. Ол лагермен абақты ретінде өз қызметін 1939 жылға дейін жалғастырады. Соловкидегі тұтқындар санына келетін болсақ, бүгінге біз нақты сандарды айталамыз. 20-шы жылдары тұтқындардың ең көп саны 19 мыңға жетті. Әдетте олардың саны 1-ші жылы 3 мыңдай болып, кейін 7,9 мың болған еді. Тұтқындардың құрамы бойынша сол кездегі қуғын-сүргін әрекеттері қандай мақсатпен жүзеге асырылғанын көруге болады. Бірінші кезеңді айтатын болсақ, мұнда негізінен ақсүйектер, ескі зиялы қауым, ақтар қозғалысына қатысушылар. Содан 20-шы жылдардың соңында шаруаларды жаппай тәркілеу басталған соң, мұнда шаруа бұқарасы әкелінді. 30-шы жылдардың басында коммунистердің саяси үрдістері басталған кезде, осы мәселемен айыпталғандар жөнелтілген болатын. Әр шағын күнә үшін жаза қолданылған. Жазда ең ауыр жаза ретінде масалар болатын. Салафи көлді сазды жер. Жазды күндері бізде масалар қисапсыз көп болады. Тыржалаңаш адамды бірнеше сағатқа ағашқа байлап қоятын. Уақыт өтісімен адам есінен танып, кейде шынданып кететін еді. Қыста жалаңаш адамға суық су құйып, байлаулы түрде жел ызғарлаған шіркеу мұнарасында қалдыратын. Лагерде тұтқындардың әртүрлі күнәлер үшін біреулеп, не көптеп ату жазасына кескен жағдайлар бүгінге белгілі. Лагердегі тұтқындарды жаппай ату жазасы 1937-38 жылдары орын алды. Ленинград облысы бойынша НКВД үштігі мен Соловки түрмесінің тұтқындарының істері қайта қарастырылып, сол кезде 1825 адам ату жазасына белгіленді. Карелиядағы Медвежегорск маңындағы Сандармок шатқалында 1111 адам, Ленинград облысында 509 адам, және 1938 жылдың 17 ақпанында осы Соловки аралында Секертауының маңында 200 адам атылды. Это самое тяжелое место на нашей земле, Сандармок. Сандармок бұл осы аймақтағы ең қайғылы жер. Құдайға шүкір, бұл орын ашылып табылды. Себебі біздер үшін жазықсыз өлтірілген адамдардың жатқан топырағына бас иуге мүмкіндік бар. Канал мен теміржол бойында Сандармок сияқты жерлер өте көп. Құжаттар бойынша 1116 адам Соловкиден кем станциясына шығарылып, сол жерде істері жоғалады. Бұл адамдардың қайда жоқ болып кеткенін ешкім білген жоқ, алайда барлығы оңай болып шықты. Оларды кем станциясынан вагондар мен теплушка арқылы Медвежья гора станциясына келіп жеткізді. Содан көлікпен 19 шақырымдағы құм карьеріне апарып, жойып жоқ қылатын. Барлық әрекеттер 9 күнде жүзеге асырылды. 1111 адам өлтірілді. Бұрынғы карьерде 236 шұңқыр анықталып, 7,5 мың адам сүйектері жерленген болып шықты. Сол кезде осы мемориал ашылған. Сандармок бұл жаппай ату жазасынан өмірден кеткен адамдардың жерленген көптеген орындарының бірі болып табылады. Одан басқа Қызыл Бару, Пудожа деген жерлер бар. Есть Красный Бару под Петрозаводском, есть Пудожа. Осындай алапат, қатал жерге Міржақып Дулатов жер аударылды. Ұзақ уақыт бойы ең ауыр жұмыстарды атқарып келгеніне қарамастан, ол өзінің шығармашылық қызметін еш тоқтатпай, Соловецкий острова журналына мақалаларын жазған болатын. Соловкиде қамауда болған уақытында Міржақып түркі тілдес тұтқындарға арнап, қазақ, түрік, орыс тілінде жазылған сөзді құрастырады. Түркі тілдес халқының өкілдері қазақтар, өзбектер,
әзірбайшандар, татарлар, түркмендер, қырғыздар, малқарлар тіл білмейтін екінші сортты адамдарға жатқызылған еді. Түрме бақылаушылары оларды чурка деп кемсітіп атап, тіршілік көрсетпей тек жұмыс күші ретінде ғана бағалаған. Міржақыптың түркі орыс тілі сөздігі түркі тілде тұтқындардың жағдайын жақсартуға септігін тигізеді. Сөздік бейтаныс сөздерді, нұсқауларды аңғаруға көмектесіп, бұл жазбалар тұтқындар арасында тез таралып, көшіріліп, ондаған данаға көбейтіледі. Міржақып сөздікті 1932 жылдың жазында бітіріп, оның құрамына 4 дәптер кірген болатын. А әрпінен, П әрпіне деген сөздер аударымы кірген 3 дәптер Гүлнәр Міржақып қызының жеке мұрағатында сақтаулы. Өкінішке орай 4-ші дәптер жоғалып кетті. Дулатов әрдайым қазақ тілінің күйі мен мұңы жайлы толғанып қамығатын. Ата-бабаларымыздан қалған тілді таза күйінде сақтауға бар күшімен салысқан еді. 20-шы жылдардағы өзінің мақалаларында Міржақып қазақ тілінің қалыптасқан күйін бейнелеп, оны дұрыс қолданыста болуын жан тәнімен қалап тұрды. Мен заманымда қандай едім? Мен ақын, шешен, тілмәр бабаларыңның бұл-бұлдай сайраған тілі едім. Мүлдір судай таза едім. Жарға соққан толқындай екпінді едім. Мен нар кескендей өткір едім. Енді қандаймын? Кірленіп барам. Былғанып барам. Жасадым. Мұқалдым. Мен не көрмедім? Маған әкеліп, араб пен парсыны қосты. Бертін келе шүлдірлетіп ноғайды, балдырлатып орысты араластырды. Бір күндерде мені мүлде жоқ қылғысы келгендер де болды. Төңкеріске шейін көрмегенім қалған жоқ. Төңкеріс болмаса, бишара қазақ менен айырылатында шығар деп едім. Міржақып 1932 жылдан бастап Ақтеңіз Балтық каналының құрылысында болған. Бір 1934 жылдың басында Міржақып Медвежий городағы фельдшерлердің орталық курсында оқып, курс аяқталғаннан кейін ол Сосновец поселкісіндегі Тунгут бөлімшесінің 5-ші орталық лазаретінде дәрігер көмекшісі болып жұмыс істейді. Сосновец ауылында қызмет атқарып жүргенінде Дулатовты кезінде Түркістан автономиясын басқарған, большевик саясатына үнемі қарсы күрес жүргізген қазақ елінің ардақты азаматы Мұстафа Шоқай атынан бір адам іздеп келеді. Ол Дулатовқа лагерден Францияға кетуге ұсыныс жасайды. Әйтсе де, Міржақып азапта жүргеніне қарамастан шетелге барудан бас тартады. Лагерден қашқан сәтінде оның жанұясымен жақындарына түсетін ауыр салдарын ол көз алдына анық елестетсе керек. Отыз төртінші жылы менің мамам Ғайни Жамал Пешковадан арыз жазып жолығуға әкеммен талап қойып, содан кейін сол кісінің рұқсатымен бір айға Карелиядағы Сосновецтегі лагерге барып, өзінің жары Міржақыппен кездесіп, қасында бір ай болып, інім Әлібекпен екеуі өсетіп оралған еді. Барлық сол Қазақстанда не болып жатқанын, кімдердің қайда екенін, не болғанын, соның барлығын Ғайни Жамал өзінің жақаңа айтып берген еді. Бір 1927 жылдың желтоқсанында ВКПБ-ның 15-ші съезінде мемлекет ауыл шаруашылығы 32-ші жылдың көктеміне дейін ұжымдық меншікке айналуы тиіс деген қаулы қабылданған. Өзінің кіші октябрь идеясын жүзеге асыру мақсатында Қазкрайкомның бірінші хатшысы Голощекин шаруалар мен малшылардың мүлкін күштеп ортақтандыруға кірісті. Ол Қызылордадағы бірінші сөзінде ауылда кеңес билігі орнамады, тек байлар өктемділігі бар. Кедейдің байға қарсы деген таптық күресін қолдау біздің міндетіміз. Егер бұл азаматтық соғыс болса, біз ол үшін күшімізді
аямаймыз деп мәлімдеген болатын. Осылайша қазақ арасында жасанды түрде таптық шағыстыру әрекеттері жүзеге асырыла бастады. Қоғамды жіктеу, табаралық тартыс саясаты қазақ халқы үшін алапат, қырғын салдарын әкелген еді. 1928 жылы 27 тамызда қазақстандық ЦИК және халықтық комиссарлар кеңесі ірі байлардың шаруашылықтарын тәркілеу және оларды қоныс аудару қаулысын қабылдайды. Мемлекеттік саяси басқару орындары мен бай шаруашылықтарының 82% қоғамға қауіпті, 91% кеңес билігіне дұшпан болып атанды. Қазақ даласында ұжымдастыру саясаты тым аз уақыт аралығында жүзеге асырылып, қазақтардың сан ғасырлық көшіп-қону мәдениеті ескерілмей, есепке алынбады. Голощекин өзінің нағыз советтерді ұйымдастыру қажет деген нысанасын Сталинге ұсынады. Бұл ұсыныстың түп нұсқасында ұлттық көсемдерін жою, ұжымдастыру саясатына қарсы шыққандарға жазалау шараларын қолдану болатын. Сталин: «Голощекин жолдас, менің пікірімше, хатта ұсынылған саясат негізінде жалғыз ғана дұрыс саясат» деп жауап қайтарады. Сталиннің түсінігі бойынша қазақтар көшпелі халық ретінде жаңа социалистік Қазақстан жүйесіне үйлеспеген еді. Жаппай ашаршылық қазақ даласының апатымен қайғылы қасіретіне айналды. 1931-33 жылдары республикадағы 6,2 миллион халық санынан 2 миллион 400 мың адам ашаршылықтан қырғынға ұшырады. Мұндай жұтау жұрттың жаппай жосуына келіп соқты. Осы кезде 1 миллионға жуық көшпенділер елден қашып, қоныс аударды. Жасанды жұттың нәтижесінде қазақ халқының саны 51%-ға дейін азайған еді. Оның бұрынғы саны тек 40 жыл өтісімен қалпына келтірілген болатын. Республиканың мал шаруашылығының қисапсыз шығынға ұшырап, қырылған мал саны шегіне жетті. 1933 жылдың 1 қаңтарында қазақ даласындағы 40,5 миллион мал басынан тек 4,5 миллион ғана қалды. Бір 1928 жыл бүкіл Қазақстанның тұрғындарына келген бір дәубет деуге болады. Сол жылы Голощекиннің ылаңы тиіп, қазақ елінің ең аяулы азаматтарының барлығын тұтынға алып, итжеккенге жіберіп, сөйтіп қырғындай тиіп жатқан кезі. Әр үйді, әр отбасында ешкім қалмады ғой деймін, менімше. Ұсталмаған кісілер қалған жоқ. Балалар әкесінен айырылды, шешесінен айырылды. Одан кейін өздерінің бастарына тағы да ауыртпалық түсті. Осы конфискациядан болып өткеннен кейін ашаршылық басталды. Көп уақыт оның барлығын жасырып, айтылмай-жазылмай келді ғой. Қазақ қайдан білсін, совет үкіметі қандай екен түсінікті болмаған қазақтарды көп болды. Не үшін оны жақсы көреді, не үшін одан қорлық көреді, себебі не, соның бәрін өздері топсылап біле бермейтіндерді. 1931 жыл азық тапшылығы ұлғая түскенде даланың көсем басшыларын, зиялы қауым өкілдерін, халық арасында беделді адам қатарының барлығын жер аударып абақтыға жапқан кез. Халықтың басын қосатын осындай ауыр жағдайда жұртқа басшы болатын ешкім қалмағандықтан большевиктер ойына келген істей бастады. Сонау 1920-21 жылдарында далан алып кеткен жұт болған кезде алаш зиялылары дереу шара қолданды. Олардың қатарында Міржақып Дулатов та әрекетке кірісіп, қазақ халқын өзара жәрдем көрсетуге шақырған еді. Соңғы күндерде алынған хаттардың анық хабарына қарасақ, көзге жас, көңілге қайғы толып отыр. Жұтаған мал, ашыққан жан, қалың ауру, қаптаған өлім. Керек болса, міне мысалдар. Торғай уезінде мал қырылып жатыр. Жазға салым, ашаршылық күтіп тұрмыз. Алыстан азық таситын көлік қалған жоқ.
Қарқаралы уезінде шаруа күзелді. Мал өліп жатыр. Жұрт жаяу, аш жалаң аш. Омбы уезінде мал қалатын емес. Жұрт арықты. Өлім күті. Темір уезінде жұт. Ауру қалың, күнде жаназа. Бөкей ордасының қазақтары томаршық деген шөптің дәнін қағып жеп жатыр. Томаршық қазаққа кесек ет, тірімсек нан болып тұр. Ырғыз уезінің қазақтары саршынақ тышқанды жеп жатыр. Күздігіні өлген малдардың өлексесін қарасынан қазып алып жеп жатыр. Өлексе әрі ас болмай, бишаралар қырылып жатыр. Міне, арқадағы бес облыстың жайы. Ақтабан шұбырынды, Алқагөл сұлама қазақтың есінен 200 жылдан кейінде шықпаған болса, биылғы жұт ашаршылық өткен замандағы апаттардан 10 есе ауыр тисе керек. Күні кеше құлан киікте емін еркін жүретін жұрт, жортып жүріп сайран еткен сарарқан қан сасып, топалаң тиген қойдай қырылған адам өліксесіне толып, сасық жел ескел отыр. Қазақ күйі осындай болған соң, аман елдегі басшыларымыз бұрында солай болған деп, өкпелеп, күдерімізді үз алмай отырмыз. Қарғайын десем жалғызым деп қайрылып, соларға тағы келіп отырмыз. Өйткені бұрын әділетті, мейірімді кім болса да, бұл жолы қазақ халқының көпшілігі бай кедей, жақсы жаман, кәрі жас демей, тегіс, ашаршылық апатына шұрап, елдіктен, жұртшылықтан кетіп бара жатқанда, жақсыларымыздың адамгершілік, ұлттық бауырмалдық, рақымшылдық сезімдері оянар деп үміт етіп отырмыз. Егістікпен айналысып көрмеген, тек мал шаруашылығымен айналысқан халықтың азап шеккен, күйзеліске түскен халін көрген мен Семейдің қазақ тілі газетінің бетінде ұсыныспен шықтым. Халықтың дала бойында шашырап орналасқанына, тұрақтары темір жол торларынан алыс жатқанына байланысты, қазақ губерниясының барлық күшін ерікті түрде мал басын ортаға салып, жәрдем жинауды ұсындым. Бұл мәселеге байланысты жиналған кеңес менің жоспарымды мақұлдап, Центрпомгол комитеті іске кірісуге рұқсат берді. Осы жұмыстың нәтижесінде 2-3 айдың ішінде 15 мың ірі мал басы жиналып, ашыққан халыққа жеткізілді. 1920-21 жылдардағы жұт Қазақстанның әр аймағында қуаңшылық пен құрғақшылық нәтижесінде орын алған еді. Ол кезде соғыстан кейінгі күйзеліс, экономиканың құлдыраған жүйесі 1 миллион 14 мың адамның опат болуына келді. Дегенмен 30-33 жылдары қазақ халқына келген апат әлде қайда ауыр қасірет әкелген болатын. Осындай көңілсіз жайларды Ғайни Жамал Міржақыпқа қоңыр көзгі кештерде айтып берген еді. Міржақыптың жанұясымен бірге болуға рұқсат етілген бір ай мерзімі өтті де кетті. Лагерде орнаған қатал ережелердің бірі, егер де қайсы бір туысқан жақындардың лагерде қалам деген ниеті болса, оған рұқсат берілген. Бірақ тұтқын бұдан бері 5 жыл бойы өз орнынан ешқайда ауыстырылмайтын. Дулатов жарының бұл жерде қалуын қаламады. Себебі ауыр қатырғылық жағдайда өмір сүру мүмкін емес екені айдай анық еді. Және солтүстіктің ылғалды орайы денсаулық үшін өте зиян болған. Жұбайы мен баласымен қоштасқан кезінде Міржақып туған өлкесіне, ел жұртына, жақын бауырларына әлі де оралады деген үміті мен сенімінен қол үзбеді. Жаным сүйем.
Ригин. Аридашая, Аридашая. Дулатовтың жақындарымен бірге өткізген бұл уақыты оларды соңғы рет көрген кезі болды. Оның көксеген мөлдір арман мен үміттерінің орындалуына бұйырмады. Ғайни Жамал мен Әлібек Сосновецтен қайтар жолында Москвадағы Әлихан Бөкейхановқа жолығады. Осыған байланысты Бөкейханов Дулатовқа хабарлап жазған хаты сақталды. Шырақ Мәдиярым, Гая әлді екі ғоны бүгін жүріп бетті. Шығарып салып жазып отырмын. Әмнің күйеуі Алматыда. Өз етігің тар болса, ел бейбітінен не пайда. Осы мақал қаламға орала кетті. Ескедім, Әли. Қазір менің қолымда жеті қат бар. Соның ішінде ең бір айтатын қалай жазғандарын айтуым керек. Сол аман саулығын айтады, қымбатшылықтың зардабын шегіп, аш, сондай қорлық көргендерінің жазады, суықта, тоғын жүргендерін жұмыссыз, әр жерге барып, жұмысқа орналасайын десем, мүмкіндік бермейдім, сөйтіп қорлық көріп жүреді. Сонда бір сөздерінде, біріне бірі түсінікті үшін, пәленшенің баласы дейді, әйтпесі, Гала шөкінді айтса, құлжақ дейді. Сол құлжақ дейді, бен алдымен айтқан Ахмет өттен Байтұрсынов болатын. Осы уақытқа қазір құлжақ деп айта береді. Ал кім айтқанын ішкін білмейді. Әшінді бірінші айтқан сол атам Ахмет болатын. Сол қаттардың барда қазір менің қолымда сақтаулым. Мен үшін ол өте қымбат. Дүния. Азаттықты аңсаған қазақтың үш арысы Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов ұзақ жылдар бойы бірігіп жүргізген ымырасыз күрестен арылмай, олардың өзара қарым-қатынасы өлі-өлгенше бірде-бір үзілген емес. Достық, ерекше жан, бауырмалдық сезімдерін осы кісілердің бір-біріне жазған соңғы хаттарынан көруге болады. Қарақтарым Міржақып, Мырзағазы, сонда мысыңдар, дендерің сау ма? Қазымбек қайда? Мен қатын балам қасына жібер деп сұранып, мұнда келдім. Өткен сентябрден бері осындамын. Сендерге де жазып жауап қайтпаған соң, тағы жазып отырмын. Қолдарыңа тисе, кешікпей хабар берерсіңдер. Сүйем, Ахмет. Дендерің сау, аман жүрсіңдер ме? 12 желтоқсанда бір хат жазған ем, оны алған алмағандарыңнан дерек жоқ. Мен әлі орынға кіре алмай жүрмін. Мекемелерді ықшамдау мен жер аударғандарды алмау деген. Тұмына кез келіп, еш жерге орналаса алмай тұрғаным. Елдің қабаты өздеріңе мәлім күйде, мәнсіз кеткен. Кытсыр баласының ел жайынан жазған хаты қолда болып қолыма тиген жоқ. Кужак екі жолдасымен орнынан түскен. Жолдастары кім екенін жазбайды. Қазақ соқырға көрінген. Саңырауға естілген болса керек. Фильмді түсіру барысында Ресей Федерациясының мемлекеттік мұрағатында бұрын белгісіз болған Ғайни Жамалдың Қызыл Крест бастығы Пешковаға жазған хаты табылды. Онда Ғайни Жамал Міржақыптың жазған сөздерін келтіреді. Хатта Міржақып денсаулығының нашар халін баяндап, еңбекке жарамсыз мүгедек болып танылғанын хабарлап, жақын туыстары оны өз қарауына алуды сұрайды. 1935 жылдың тамызында мүгедектік жайлы анықтама табылмағандықтан Дулатовтардың бұл өтініші қабылданбайды. Міржақыптың бұл соңғы жазған хаты Гүлнар апайға 75 жыл өтісімен тапсырылған еді. Ғұмырын халқының азаттығы мен бостандығы үшін күрес жолында құрбан етіп, 1935 жылдың қазанның 5-ші күні Міржақып Дулатұлы өмірден озды. Дүние бір қалыпты тұрмайды ғой. Мына
Өмірдің мен ашысында, тұшысында көрдім. Әкеме деген менім аңсауым, әкемді сағыну деген. Ерекше сағыныш пен оны жақсы көріп, еске алу, еш уақытта ойымнан кеткен емес. Мына фамилиясын алып жүргенге, соған да мақтанатымды. Мен кім десе, мен Дулатовыма қойдым. Сол фамилиясында таза ұстап, кір жоқтырмайым. Ешқандай жаман қылықпен жұртқа мазақ болмай. Өсуім пәленшенің баласы еді ғой. Мана тұрғандай деп мені жұрт сынау көзімен қарайды. Соған тұрысы үшедім. Мінекей, мен де ер жеттім. Қазір мінекей 95-ке келіп отырған қартпын. Өмір өтті, көбі кетті енді. Қалған өмірімді мен тек халқымның Мырзақапты сыйлағанын көріп, қуанып отырмын. Маған одан артық еш нәрсе керек жоқ. Бүгінгі күнге Гүлнар апайдың жасы 95-ке келіп отыр. Оның өмірі ауыр кезеңдерге толы болса да, бақыт пен қуаныш шақтары жоқ емес. Ол 4 баланың анасы, немере шөберелерінің қызығын көріп отыр. Әкесі жайлы 2 томдық мемуар естеліктерін жазған соң, әкесінің 125 жылдығын арнап, алаш ардақтыларының болмыс бітімін, әдет жайын, өзіндік ерекшелігін, отбасылық тіршілігін сипаттайтын алаштың сөнбес жұлдыздары атты еңбегін басып шығарды. Енді Гүлнар апамыздың бір ғана орындалмаған арманы қалды. Осы кісілердің барлығына үш кісі үшеуіне арна бір қосып, бір ескерткіш орнатса деймін. Ол мына Алматыда ма, Астанада ма? Бұл мына жастарға үлгі болар еді. Олар да сол жерге барып, тәу етіп, қуаныштарын білдіріп, сол жерге ұйымдасыр барлығы жиылып жүрер еді. Жас ұрпақ сол кісілерден өнеге алып, жазғандарын оқып, бір көтерілсе барлығым, менің арманым жоқ енді.